Ұзақ уақыт бойы күн сайындық дайындықтарға қарамастан, әншілер бәрібір сахнада тосын кездейсоқтықтарға барып соғылады. Кейде концерт сценарияның жолынан тыс шығып кетіп жатады. Сонда көрермендер негізінде көрмеген жөн заттарды көріп қалып жатады. Осылайша жұлдызды әншілер ұятқа қалады. Саяхат YouTube арнасына қош келдіңіздер. Қазір мен сіздерге дәл осындай ұятқа қалған жұлдыздардың онын көрсетемін. Кейде сахнада жұлдыздарға нағыз күш қайрат пен сабыр керек. Мысалға, дәл осы оқиғада Энрике Иглесиас нағыз машине көтерілісімен қақтығысты. Тихуанада үлкен экранға концертті жария етіп түсіріп ұшып жүрген дроны қолыма аламын деп, оның айналмасына қолын кесіп алды. Дрон оның қолын кескеннен кейін Иглесиас қан ағуына қарамастан жедел көмектен бас тартып, әрі қарай концертін жалғастырды. Осылайша ол қан ағып жатқан қолымен тағы да 30 минут бойы ән шырқап тұрды. Жұлдызды әншілердің келесі маңызды қасиеті жанкүйер тыңдармандарымен тіл табыса білу. Бейонс бұл қасиеттің шебері. Лондондағы концерттің бірінде Бейонс өз фанаттардың үстіне секірген. Киім кешегі болса анау, жалаңаш деуге де болады. Мен сенімдімін, ішінде тентек жігіттер Бейонсыны дұрыстап тұрып ұят жерінен ұстап шыққанына. Не десең де бұл жағдай ол үшін алғаш емес. Тағы да Бейонс, тағы да концерт. Егер әнші адамдарға секірген сәтте оны ұстауға рұқсат беретін болса, сахнада тұрған сәтте оны ұстауға рұқсат бермейді. Мысалға, Копенгагенде болған концертінде Бейонс қайырманы аяқтауға оның жанкүйеріне берген. Ал анауы болса қайырманы бітіріп, бұрылып кетіп бара жатқан Бейонсының көтеніне шапалақ жапсырған. Бейонс не бары, қазір сені шығарып жіберемін деп ескертті де өлеңін әрі қарай жалғастырды. Джастин Бибердің Дубайда болған 2013 жылғы концерті оның жанкүйерлерінің естерінде мәңгілікке қалады. Джастин рояль алдында отырып ойнап отқан сәтте қоршаудан аттап өтіп сахнаға шыққан жанкүйердің бірі жабылды. Бақытқа орай бұл жерде ешкім зардап шеккен жоқ. Не бары рояль сынғаны. Ал Джастин әрі қарай өз концертін жалғастыра берді. Айтпақшы, Джастин Бибер өз-өзін ұятқа қалдырған. Оның өлеңдерінен тек басқалары желкеніп қоймай, өзі де желкенеді. Мысалға, осы концертте ол өлеңін бастап жатқанда сахнада тұрып қосып қойған. Аргентиналық әнші біз үшін жағымды жағынан ұятқа қалған. Ол телевидениялық концерт беріп жатқанда эфирді аяғына дейін жеткізе алмаған. Бұған кедергі болған оның сыртқа салбырап шығып кеткен емшегінің бірі. Әнші камера алдында билеп кеткені соншалықты, ол өзінің жасанды емшектерінің бірі шығып кеткенін сезбей қалған. Ал осы эфирді жүргізіп отырған режиссер жалаңаш кеудеге әбден қарап болған соң ғана ұят туралы әншіге хабарлаған. Қазіргі таңда әншілердің көбі фонограммамен өлең айтады. Кейде фонограммадан қалып қойып, ұятқа қалып жатады. Осындай әншілердің бірі Кэти Перри. Кэти сыбызғы үріп ойнап отыр еді. Кейін фонограммадан қалып қойып, ұятқа қалды. Халық алдында жалаңаш қалып қою нағыз ұят сәт дегенге ешкімде күмән жоқ. Әлемге дәл осындай сәтті Тейлор Свифт сыйлаған. Ол концерт беріп жатқан сәтте желдеткіш оған қарай үріп оның көйлегін көтерген. Осылайша бұты халыққа толы стадионның алдында ашылған. Бірақ Тейлор еш саспастан көйлегін төсеріп әрі қарай концертін жалғастыра берген. 2008 жылы Кэти Перри концертінде сценарий бойынша тортқа секіріп, оның ішіне батып кету керек еді. Алайда торттым қатты болған екен. Жоспарлағандай түрік болмай қалғаннан кейін, Кэти торты жұлып барлығына лақтырып, жағып, тайып құлап, ұятқа қалып сахнадан кетті.
Ленни Кравис деген әнші жабысып еніп тұрған киім-кешектерді ұнатады. 2015 жылы Стокгольмдегі концертте оның осындай жабысып тұрған тар киімі жыртылып қалған. Отыра берісте ауы айырылып ішіндегі шөпайы халық назарында тиді. Ленни шалбары жыртылғанын және шұжығы сыртқа шыққанын түсініп, бірден орнынан тұрып, ақырында ол гитарамен алдын жауып, әнін аяқтаған соң, шалбарын ауыстырып, әрі қарай концертін жалғастырды. 2004 жылы Джастин Тимберлейк пен Джанет Джексон стадионда ән шырқаған. Концерттің соңында Джастин сұмдық қылық жасаған, тыңдаушы халық түсінбей таң қалған. Тіпті Джанет Джексон да Тимберлейктің қылығын түсінбеді. Ол қыздың төсін жалаң қалдырды. Кейін Джастин өз қылығын абайсыздықтан жұлып алдым деп түсіндіріп кешірім сұраған. Бұл концертті 100 000 адам стадионда көрген. Және теледидар алдында біршама миллион адам көріп отырды. Осымен болды достар. Саяхат YouTube арнасында 90 000 тіркелушіге жеттік. Алда сіздерді тағы да осындай қызықты видеолар күтіп тұр. Сондықтан тіркеліңіздер және 100 000 тіркелушіге жеткізіп тастайық. Қанекей, басыңыздар.